Атыраулықтардың 12,8 пайызы міндетті медициналық сақтандырудан қалыс қалған. Бұл туралы облыстық мәслихаттың кезектен тыс сессиясында есеп берген әлеуметтік сақтандыру қорының директоры мәлімдеді. Қор 5 медициналық мекемеге 22 ұйымға тексеру жүргізген. 2022 жылдың басында өңірде 90 мыңнан астам азамат міндетті медициналық сақтандыруға тіркелмеген еді. Алайда соңғы 7 айда көрсеткіш жақсарған. Облыста сақтандырудан шалтарғандардың көбі Атырау қаласы, Құрманғазы мен Исатай аудандарында тіркеліп отыр. 2022 жылғы 1 шілдедегі жағдай мен Нақат ауданында сақтандырылмағандар 8-2%, Нақамбет ауданында 9-9%, Жылой ауданында 10-7%. İndir ауданында 11-9%, Қызылқоға ауданында 12-1%, Атырау қаласында 13-1, Исатай ауданында 13-2, Құрманғазы ауданында 16-2. Қор 23 шағын бойынша 143 мекемеге де жоспардан тыс мониторинг жасаған. Нәтижесінде 7650 бұзушылық анықталып, аталған мекемелерге 519 миллион 233 мың көлемінде экономикалық шара қолданды. Өңір басшысы мұндай олқылықтарды жою үшін нақты шараларды қолға алу керектігін қадап айтты. Біз оны бірге қарайық. Содан кейін қажет болып жататын болса, денсаулық министрлігімен бірлесе отырып, заңға өзгерістер енгізу мәселесі туындайтын болса депутаттарымызбен бірге мәжіліс қарастыруымыз керек деп есептеймін. Себебі жаңа көтерілген мәселелер өте дұрыс. Тариф мәселесі бірінші. Екінші мониторингке байланысты. Жаңа мен түсінгенім бойынша маған баяндаған ақпараттар бойынша мысалға анау ақаулардың ішінде формальды түрде мысалға өтір тағы басқа толтырылмай қалды деген себептермен қызмет көрсеткен медициналық ұйымдардың қаражаттары төленбей отыр. Бұл дегеніміз оның артында олардың осы қызмет көрсетуге жұмсаған құрал жабдықтары, препараттары қала берсе, сол қызметті көрсеткен азаматтардың дәрігерлеріміздің жалақысы тұр, еңбекақысы. Сондықтан мен ойлаймын, бұндай мәселелер болмау керек. Елімізде сақтандырылмаған азаматтардың жалпы саны 18,7% құрап отыр. Ал Атырау облысы өзге өңірлерге қарағанда көрсеткіш саны аз өңірлердің бірі. Айзада Ғабит, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.